Алдымен жақан жаңалықтарына тоқталсақ, Сирияның Алеппо қаласында екі мәрте лаңкестік әрекет болды. Салдарынан кем дегенде 32 адамның өмірі қиылды. Жарылғыш затқа толы екі автокөліктің күлі көкке ұшқан. Ақпарат көздерінің хабарлауынша жойқын жарылысты Ислам мемлекеті радикалды тобының мүшелері басқа лаңкестік ұйымдарға қарсы жасаған. Қаза болғандардың арасында Джебта Аш-Шамши және Фронт Ан-Нусра тобының жауынгерлері бар.